Менің сахнада жүргеніме пәленбай жыл болыпты. Армандар бір күнде орындалмайды. Арманға жету үшін еңбек, көрерменнің қолдауы, қошеметі мен күлкісі керек. Сіздер мені қолдадыңыздар. Мен әр көрерменнің күлкісін білемін. Қарқылдап күлетін көрермен, тарқылдап күлетін көрермен, қасындағы адамды ұрып күлетін, орнынан тұрып күлетін. Мен бәрін білемін, бәрі есімде. Театрмен жүріп, біраз адамға күлкі сыйладық, көңілді кештер беріп, өмірлерін ұзарттық. Ендігі кезек өзіңде. Мен желтоқсан айында елімізді аралап, жеке концерт беремін. Баршаларыңызды асыға күтемін. Сіздердің тағы да қолдайтындарыңызға сенемін. Кездестік сол бір көктемде.